Алдағы Құрбан айт мерекесін мәскеулік мұсылмандар жаңа мешітте қарсы алады. Мәскеу орталық мешіті бірнеше жылдан бері қайта жаңғыртылып, жаңадан салынып жатқан еді. Құрылысы бірнеше жылға созылып, көп күттірген Алланың ақ үйі енді 2 айдан соң ашылады. Ресейдегі меншікті тілшіміз мешіттің құрылысын байқап, Ресейдің бас мүфтиімен эксклюзивті сұхбат құрып қайтты. Мәскеу орталық мешітінің тарихы 1904 жылдан басталады. Осынау бір көне ғимаратты қайта жаңғырту, кеңейту туралы бастама 2004 жылы қолға алынғанымен, белсенді құрылыс жұмыстары тек 2011 жылы басталды. Осы уақыттың ішінде мешіт толықтай қайтадан салынып шықты. Енді осынау бір өздеріңіз көріп тұрған әсем ғимарат алдағы Құрбан айт мерекесінің қарсаңында исі мұсылман баласына есігін айқара ашады. Жаңа мешіттің ғимараты еңселі, келбеті ерекше, күмбезінің биіктігі 46 метр. Ішіне бір мезетте 10 мың адам сияды. 6 қабаттан тұратын мешітте 7 бірдей лифт болады. Қысқасы, құлшылық қылам деген адамға барлық жағдай жасалады. Қазір негізгі құрылыс аяқталып, іші сырты әрленіп жатыр. Мәскеу орталық мешітінің көлемі бұрын 974 шаршы метр болса, енді 19 мың шаршы метр жердің құрылыс аяқталды. Яғни, мешіт 20 есе ұлғайды. Мешіттің мұнарасы, күмбезі барлығы бірегей. Бұл ғасырлар бойы қызмет ететін мешіт болады. Жаңа ғимараттың ашылуы барша мұсылман баласы үшін үлкен мерекеге айналады. Мәскеулік мұсылмандар күні бүгінгі дейін Құрбан айт пен ораза айттан бөлек апта сайынғы жұма намаздың өзін көшеде оқуға мәжбүр. Сондықтан олар жаңа мешіттің ашылуын асыға күтіп жүр. Жақында мешіт ашылады деп бәріміз қуанып жүрміз. Бұрында имамның алдында намаз оқуға болмаса да, орын жетпеген соң имамның алдында да намаз оқыдық. 20 градус аязда да далада құлшылық қылдық. Енді міне мешіт салынды. Мәскеу орталық мешіті 23 қыркүйек күні ресми түрде ашылады. Салтанатты шараға Ресейден өзгеде бірқатар елдердің басшылары келеді. Себебі жаңа мешіттің құрылысына көптеген шет мемлекеттер қатысып жатыр. Мен Қазақстанда президент Нұрсұлтан Назарбаевпен кездескенде, ол мені өте жылы қабылдап мешіттің құрылысы туралы сұрады. Сосын мешіттің сыртын әрлеуге Қазақстан тарапы да атсалыссын деді. Қазір осы мәселе, яғни Қазақстанның құрылысқа қатысуы шешіліп жатыр. Біз түрік әлемінің көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа зор алғыс айтып отырып, президентті мешіттің ашылу салтанатында күтеміз. Мәскеу орталық мешіті Еуропадағы ең ірі мешіт болады. Әйтсе де 2 миллиондай мұсылман тұратын Ресей астанасында бар жоғы 4 мешіт қана бар. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден.